Атадан қалған асыл сөз. Майлықожа мұрасы. Майлықожа Сұлтанқожаұлы Сырдария өзенінің бойында 1835 жылы туып, 1898 жылы қайтыс болған. Енді сіздердің назарларыңызға Майлықожаның мұраларын ұсынамыз. Ажал бір келмес болсайшы. Жоқ күніңде бар қылған, денеңе дәрмен салдырған, ашықсаң асқа тойдырған, аңсасаң суға қандырған, жүгірген аң, ұшқан құс, қорегін аулап қаңғырған, ер көгерер алғыспен, жер көгерер жаңбырдан. Арғымақ ат шапса да, аяғын дүние талдырған, тұйғын сұңқар ұшса да, тор жайылар алдынан, дүние түлкі ойласаң, құйрығын жұртқа шалдырған. Елдің бәрін алдауда, еңбегін кімнің жандырған, ақырып жатқан арыстан мысықтан оңай алдырған. Ысқырып жатқан айдаһар деммен жерді шаң қылған, ажал жеткен уақытта толғандырмай қалдырған, ойнағандар ойланып, күлгендер жылап, зар қылған. Туғаныңнан қуанған, дүние малын бұланған, есен болса екен деп Алладан мәдет сұранған, қабағыңа қараған, жәрдеміңе жараған, жолаушы болып келгенде сағынып қайтса даладан, ыңылдап даусың шыққанда көзінен ұйқы тараған, мінәсіп атқа міндірген, жарасар киім кидірген, қарны ашар деп кәбәп боп, қасыңа тамақ үйдірген, жылап тұрсаң күлдірген, иығына міндірген, 62 тамырын басынан құдай идірген, мектепке беріп жасында танытып құбыла білдірген, жыласаң көңілі жүдеген, қуансаң тасып үдеген, атаңдай құбыла қамқорың табылмас мына дүниеден, атаң өлмес болсайшы. Атаңды көңілің сағынып, мұңын бір көрмес болсайшы. 9 ай 10 күн көтерген, еңбегіңнен еті өлген, мехнат тартқан төтеннен зират қылсаң ескеріп, кем емес Кағба мекеңнен. Қадірін оның білмесең, қызметін қылып жүрмесең, арамы залым туғаның, ұрғаны Құдай жетеңнен. Жақсылық қылған піріңе, жамандық қылсаң тіріңде, жазаңды тәңірім тартқызар нәсіп жоқ пейіш мекеннен. Ыңылдап даусың шыққанда көзінен ұйқы ашылған, қараңғыда жыласаң таныған көрмей даусыңнан, мейіріңді суға қандырған, мейірбан бар ма осыдан? Көңілі жақын досыңнан, қияметке кеткенше, өлшеулі өмір өткенше, көбелектей айналып пәруана болған басыңнан, ерніңе емшек дарытқан, белшеңнен батып былғансаң, жиренбей жуып арылтқан, жыласаң шошып оянған, мұздай бесік таянған, көзінен ұйқы тараған, қабағыңа қараған, анаңнан жақын кім болар, жан рахаты саяңнан. Оның қызмет ісінен не болар жаның аянған, аязды күні айналған, бұлтты күні бұралған, жас нәресте күніңде хабардар болған сырыңнан, мейіріңді сүтке қандырған, мейірбан бар ма бұрыннан, ыстықпенен суыққа перзент үшін ұрынған, дүниеде шырын мейірбан, анаң өлмес болсайшы, ана кетіп қасіретін, бала көрмес болсайшы, әр перзентті Құдайым жетім қылмас болсайшы, осыншама алғанмен қара жер қарның тойсайшы.